Ақмола облысының Атбасар ауданында туберкулез дертіне шалдыққандарды емдейтін аурухана бар. Осы емдеу мекемесіндегілер наразылық шарасын ұйымдастыр деген ақпарат тарап еді бұдан бірнеше күн бұрын. Құрт ауруының ашық түрімен науқастанған 20-ға жуық емделуші күзетшілер ұрып соғады деп шағым түсіргендіміз. Бұл ақпарда расталмай отыр. Дәрігерлердің айтуынша, бұрын істі болған науқастар өзгелерді наразылық білдіруге мәжбүрлеген. Қазір Атбасар аудандық прокуратура және ішкі істер бөлімінің қызметкерлері анық-қанығын анықтауда. Аурухана осыдан 2 ай бұрын ашылған. 100 орынға арналған емдеу орнында қазір 62 науқас ем-дом қабылдап жатыр. Туберкулез таяқшасы тез тарайтын микроб, оның ашық түрі тіптен қауіпті. Сондықтан мұндай кеселге шалдыққандарға дәрігерлер тарапынан талап күшті. Ал жылдап емделетін кейбір науқастар бұған көнгісі жоқ. Бұнда жатқан ауруларға ұнамайтыны, бұларға талап өте қатаң. Қоғамға шығып, халықпен араласып жүруіне болмайды. Осы аурулардың жүріс-тұрыстарын бақылау үшін видео бақылаулар қойылады. Қазір қойылып та жатыр енді. Соның барлығы мына жатқан ауруларға ұнай бермейді. Мұнда емделіп жатқан 62 науқастың 23-ы тұрақты мекен жоқ қаңғыбастар, 20-дан астамы түрлі қылмыс жасап, темір тордың арғы жағында болғандар, талап қойып отырғандар соңғылары. Симптомдық емдеуді қажет ететін олар өз бөлімшелерінде әмірлік жүргізіп, өзге науқастарды айдап салуда дейді дәрігерлер. Бұның ішінде жатқан сырқаттардың көбі мынау арақ ішуге бейім. Арақты қайдан әкелетін, қалай алып келетіндері белгісіз. Кей кезде шын араларында ауруханадан қашып кетіп, даладан дүкендерге барып таситындар да бар. Бұл ауылды жер, иә. Сондықтан бақылауды бәрін күшейтіп жатырмыз. Аштық жаралаған ешкім жоқ. Дәрі-дәрмек бермейді деген шағымды жалған болып шықты. Наразылық білдірді деген 20 науқастың 14-ті бұл жағдайға қатысым жоқ деп отыр қазір. Бізге сұхбат беруден де бас тартты. Атбасар аудандық прокуратурасы мен ішкі істер бөлімінің қызметкерлері мәселенің мән-жайын анықтауда. Жанат Жансақ, Анатолий Поляны, Ақмола облысынан, Қазақстан ұлттық арнасы.